Қазақтың Шымкентте бестен бірі. Ешқашан шығармайық естен мұны. Қашанда бізге қарап өлшенеді қазақтың қаншалықты өскендігі. Қазақтың айнасы бола білген Шым қалада дүбірлі айтыс өткелі тұр. Сәлем, достар! Эфирде өздеріңіз сүйіп көретін жас толқын жастар бағдарламасы. Және оның жүргізушісі мен Мөлдір Ибадулаева. Достар, бүгінгі шығарылым әдеттегіден ерекше болмақ. Себебі бүгін біз халқымыздың төл өнері айтыс хақында кеңінен мағлұмат береміз. Сондай-ақ, замандастарымыздың ақындық шеберлігіне бірге куә болатын боламыз. Ендеше арна қосулы болсын, бізбен бірге болыңыздар. Бабаларым аңсаған тәуелсіздік. Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан университетінде өңірлік жас ақындар айтысы өтті. Айтысқа жоғары оқу орындарынан 8 үміткер бақ сынап келіпті. Жалпы 400 мың теңге қарастырылған жүлдені әр ақынның да алуға ниеті бар. Солардың бірі 21 жастағы Тілеубек. Жас ақын арнайы ат терлетіп Түркістан облысынан келіпті. Келді деп алашына ұран болған. Ең бірінші өзімде бастап тұрмын. Жыр тұлпарын ұлайға суармаған Шымкенттік тұрғындарға рахмет. Тұранның тұлпар едім тұмарланған, қарғадым шықса болды құрмет дейтін қасиетіңден айналдым тұрандағым. Игагарай сәулей. Ең бірінші айтыс құрбандық айтыс дейді ғой енді. Номеріміз төмен ба деп ойладық, бірақ кім біледі ары қарай басқа ақындарға берген нөмірлеріне қарай көреміз өз бағамызды. Енді өз елімізше айтыстық, тым шіркін-ай деп те айтуға болмайды енді. Жалпы жақсы болды. Адамда ақындық өнер болады екен, ол туада болады. Туада болғаннан кейін ол жетіледі. Ол туасап Абай болмайды, туасап Мұхтар болмайды. Ол жетіледі, құлшыныстың арқасы, ол үлкен ізденістердің, жанкештіліктің соның жемісі деп ойлаймын. Сахнаға алғаш болып шыққан Тілеубектің қарсыласы Қазақ ұлттық өнер университетінің студенті Ердәулет Ыбыраев. Халықтың мұң мен зарын жырлайтын айтыскер болу арманым деген жас ақын Қазақтың төл өнеріне мектеп табалдырығынан бастап қызығушылығы артыпты. Осы уақыт аралығында бірнеше айтыстан бой көрсеткен жас ақын бүгінгі айтыстың өзгеше өткендігін жеткізді. Сондай-ақ қарсыласының да осал болмағанын тілге тиек етті. Сонжалықты тойында дұшпанында ұшат үлгізген. Жалан келген адамға шапан жауап, жаяу келген адамға атын кізген. Өл ағай ердеп кетті қарз алымдар, бүгінгі тойдың сәдін ақыр кізген. Сіздердей жомар депті көрсен ғой деп, Шымкентке кеп тұрмын автобуспен накеткен. Мектеп табалдырығынан бастап болған бала кезімде өлең екі қатар болса да өлең шығарып жаңағыдай жүргем. Сонан кейін жаңа 10-шы класта осындай айтыс үйірмесіне қатыстым. Ұстазым, алғашқы ұстазым Мариям апайдығын сол кісі үйреткен алғаш. Содан бері келе жатырмыз қазір Астанада. Екі болын қайназарып оқындамыз. Жақсы дайындалған, жақсы дайындықпен келіп отыр. Ешкім жеңілем деп келмейді. Жақсы дайындықпен келіп отыр. Тамаша ақын екен, бауыр болдық. Айтыскер ақын Карима Оралова ұйытқы болған бол айтыс көптен бері жоспарланып жүр екен. Алайда сәті бабаларымыз аңсаған тәуелсіздік күніне тұспа-тұс келіпті. Жас ақындардың шабытына тәнті болған айтыскер болашақта үлкен үміт күтемін деп студенттерге артылған жүктің жеңіл емес екендігін байқатты. Төрешілерге әділ қазылар алқасының төрағасы Қазақстан және Өзбекстан Республикасының жазушылар одағының мүшесі жазушы ақын Бөрібай Оразымбетов ағамыз келіп отыр және өзім ақын ретінде өзім де бармын және мынау бізде қоғаммен байланыс жұмыс жасау бөлімінен маман келіп отыр. Осы үш адам төрелік етеді. Сахнада тым қатты артық нәрселер айтпауға біз оларды тартып атырмыз. Өйткені олар жас қой, еліктеушілікке басым бір кейде бір өздері білмей қалады не айтқан. Сол жақтарымен осы телефон арқылы алдын ала түсіндіру жұмыстарын жүргіздім. Тек қана осы тәуелсіздікті жырлаңдар, қазіргі елімізде болып жатқан жастардың арасындағы мәселелер жырлаңдар, бірақ жаңағы келеңсіз нәрселерге бармаңдар дедім. Өйткені олар жас қой, өздері білмей қалады кейде шабыттанып айтып
қою мүмкін. Сондықтан со жағына мен өзім кішкене ақыл кеңесімді беріп отырмын. Қазақтың төл өнерін ұлықтап жүрген ақындар жетерлік. Олардың барлығы айтысқа деген құрметін көрсетіп, дәл осындай жас ақындарды қолдап жіберсе, игі болушы еді. Мөлдір тілшім маған кезек жолдады, бұл тірлігін ақын досы қолдады. Домбырамен бір әуенге сап берсек, біздер үшін жақсы емес пе ол дағы. Карантинде үйде отырған халықтың көңілі сәл көтерілсе болғаны. Карантинде үйде отырған халықтың көңілі сәл көтерілсе болғаны. Ақындарың жүрегінен жар берер, даламызда қаламызда гүлденер. Сынақ келіп бұлт қаптаса аспанды, артынша күн нұрын шашып үлгерер. Сынақ келіп бұлт қаптаса аспанды, артынша күн нұрын шашып үлгерер. Карантиннен аман шыққан еліммен құшақтасып қауышатын күн келер. Ал достар, мінекей бүгін кереметте айтыстың куәсі болдыңыздар, алайда бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Сіздермен бірге болған мен Мөлдір Ибадулаева, көңілдеріңіз мөлдір судай таза болсын.